Қымбатты көрермен, бүгінгі күндеріңізге тек сәттілік тілейміз. Біз тікелей эфирімізді әрі қарай жалғастырамыз. Біздің студиямызға жайғасқан кезекті меймандарымыз бар. Ендеше таныс болыңыздар. Таныстыра өтейін. Ақтау қаласында өткен республикалық абысын ажын сайысына Ақтөбенің атынан бір әулеттің 7 бірдей келіні қатысып қайтқан болатын. Және сайыстың қорытындысы бойынша Ақтөбелік аналар көрермен көзайымы номинациясына ие болды. Екінші рет өткізілген бұл республикалық байқаудың қатысушылары бүгін бізде қонақта. Жамал Қуан қызы, Күнісай Жұмабай қызы және Ләззат Мұқатқали қызы бүгін бізде қонақта. Қош келдіңіздер, қайырлы таң, таң шуақты болсын. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қош көрдік. Студиямыздың төрінде көргенімізге қуаныштымыз. Арнайы уақыттарыңызды бөліп келіп жатқандарыңыз үшін алдын ала ризашылығымызды білдіреміз. Ендеше аталмыш абысын ажын республикалық байқауына кезек берейік. Бір әулеттің 7 бірдей келіні қатысты деп мен жаңа ғана айтып өткен болатынмын. Алдымен бұл келіндердің арасында, аналарымыздың арасында ең үлкені Айжамал ханым өзіңізсіз. Ендеше сөз кезегі өзіңізде. Бұл байқау қандай деңгейде өтті және бұған қатысу идеясы ең алғаш кімге келді? Және сіз бе бастап барған деген сияқты сауалдан бастайықшы. Қайырлы күн. Иә, енді осы аналар осы дәстүрге жол аналар қауымдастығы ашылды ғой енді 2 жыл. Сол аналардың жаңағы дәстүрге жол аналар қауымдастығының ұсынуы бойынша біздің әулетіміз, біз Ойыл ауданынан, біз Ойыл ауданында келіндер. Сол енді сол сіздің әулетіңізден шықсаңыз қайтеді деп ұсыныс тастағаннан кейін мен өзім ойланып, біраз келіндер бар ғой, енді қазақтар келіннің санын айтпайды. Бірақ енді өзімнен бастаған ең үлкені менмін. Келіндермен ақылдасып, осы жерде осы Ақтөбеде тұратын бір екі келінім бар, Ләззат бар қасындағы. Ай, осы келінде біздер шығайық деп сол бастама тастадым. Келіндерім қостады. Сол 7 келін болып, сол Ақтау қаласына сол жаңағы абысын ажын байқауына қатыстық. Сосын 7 деген 7 келін болғаннан кейін мен өзім жаңағы ардагер ұстазым, физикпін. Маған ой келді, біз 7 келінбіз. 7 табиғаттың 7 түсі болып неге киінбеске? Жаңағы мына түсіміз түрімізден байқап отқан шығарсыз. Мына қазіргі осы жерде біздерде күлгінмен жасылып отыр ғой. Бізде 7 түстің барлық түсімен болып киіндік. Келіндерге осылай ұсыныс тастап, 7 рудан шыққан қыз бір әулетке тоғысып, 7 түрлі мінезді, 7 түрлі мамандықты деген сияқты осының бәрін бір жаңағы әулеттің қазір енді келіндеріміз ғой деп осындай ұсыныспенен өзіміз 7 қасиетті сан деген сондай идея тастап, соның тұрғысында жұмыс жасап, солай өзіміз дайындалып, жаңағы жан жақты сол 5 түрлі кезеңі болды. 5 түрлі кезең, сол кезеңде сол таныстыруда айтқан, жаңа өздерің таныстырмайсыңдар, таныстыру жаңағы бір-бірің таныстырасыңдар, әзіл-қалжың форматы түрінде деп, онда енді келіндердің жетістігін, әзіл-қалжың бәрін айтып, таныстырдық бір-бірімізді. Түрлі жаңағы енді өте үлкен тәрбиелік мәні бар екен, сол үлкен республикалық жарыс 8 облыстан келді аналар. Сол жаңағы барлығымызда сол бүкіл жаңағы бөлімдері бойынша дайындалдық. Жаңағы ертеден ұмытылып жатқан біздің қазағымыздың құндылығы жүн, қойдың жүнін насихаттап, соны жуудан бастап, үйден бар жуып, түтіп, иіріп, содан шыққан өнімдерімізді осы бейне арқылы да көрсеттік, және өзіміз кәдімгі көрініс түрінде де көрсеттік. Сосын сондай құндылықтарымызды. Сол әйтеуір барлық сұраққа жауап түрі болды. Қазіргі уақыттағы мына осы компьютердің, телефондардың пайдалы, интернеттің пайдасы мен зияны туралы да қойылым көрсеттік. Сол әйтеуір барлық жағынан қатыстық. Және біздерге дәстүрге жол осы жақтан ұсынылған аналар біздер шығарып салды, және күтіп алды, және өзімізбен бірге 6 ана біздерді кәдімгі демеушілікпен, біздерді қолдаушылықпен барды. Сол аналардың үлкен Шәмсия деген апай осы жақында студиядан көрдім мен. Сол Шәмсия апай, жаңағы Күлән апа бар, үлкен Баршагүл бар, мына Күмісай ханым бар. Осы 6 ана бізді демеушілікпен кәдімгі залда біздерді қолдап Ақтөбе алға деп отырды. Сондай жақсы әсерде болдық. Енді аналар деген үлкен бір қолымен бесікті, бір қолымен әлем тербеткен ана ғой енді. Аналар тату болса бұл жерде, абысын тату болса ас көп, ағайын тату болса ат көп деген сияқты
ең бірінші со аналардың бірлігі сол арқылы жанұя бір болады, сол арқылы еліміз тыныш болады деген сондай мақсатта ұйымдастырылған татулықты көрсету бұл жерде. 12 елін қатысқан жаңағы облыстар болды, 12 елін, ең үлкен 12 елін ау деймін. 12 елін, 10 елін бір енесімен келді. Біздер 7 елін болып бардық. Сол әрі 7 қазақтың киелі саны дейсіз. Киелі саны деп айттық. Қазақ 7 киелі деп санаған қазақ біздің. Біз 7 күннің сәулесінде бір әулеттен тараған келіндеріміз деп өзіміз таныстырып, сондай дәрежеде өзіміз енді әйтеуір ойымыздай тап орнанамыз деп ойлап едім енді. Бірақ енді дей тұрғанмен жақсы номинация алып қайттық. Бұл жерде көп нәрсені көрдік. Келіндеріме мен де ризамын, келіндерім маған да риза, ел көрдік, жер көрдік деп сол ұйымдастырып барып келген жағдайымыз бар. Сол және осы жерде осы өзінің жаңағы сол уақыттағы алған әсерін айтсын деп осы жерде мына Күмісай ханымға да сол айтқан өткенде өте жақсы бізге қолдау беріп сөз демеу, сөз демеу деген сияқты берген аналар, мынау қасында отырған өзінің қолыма түсірген келінім, өзінің үлкен келінім Ләззат осы Ақтөбеде 12-ші мектепте жасайды. Оқушының орынбасары болды. Мен екібастан зейнеткер. Зейнеткерсіз, иә. Енді ондай бір үлкен жарысқа барып қатысып келгеннің өзі үлкен жетістік. Себебі бұл жетеуіңіздің араңыздағы үлкен бір жаңағыдай сыйластықты нығайтты десек те болады, иә. Енді өздеріңізден сұрағымыз келеді, дәл осы байқаудан қандай әсер алдыңыздар? Ләззат ханым. Күмісай ханым. Айта бер. Күмісай апам сөйлесін, иә, ендеше. Сөз анасы сәлем демекші, ең бірінші қайырлы таң ақтөбеліктер дегім келеді. Мен бұл Ақтау қаласына барған сапарымыз қолдаушы ретінде, бұларға жанкүйер ретінде, көрермен ретінде барып келдік. Шәмшия, Күлян апай, Баршагүл, Күнімхан, Айымгүл және мен осыны барып, жақсыны көрмекке деп барып келдік. Енді біздің Ақтөбе қаласынан Ақтаудағы болған сайысқа бір әулеттен 7 келін қатысты. Олар міне сіздердің алдарыңызда отырған Айжамал ханым бастап барды. Бақтыгереевтер әулеті өте керемет болды. Енді бұл жерде ең ерекшелігі бұның басты бір әулеттің келіндері топтық негізде сайыс бағытталған, топтық негізде жүргізілді. Және де қазақтың жаңағы абысының татулығы, қазақ қоғамындағы абысындардың алатын ролі, осының бәрі дәріптелді. Және де әйел бір қолымен бесікті тербетсе, екінші қолымен әлемді тербетеді деген аналар, қазақ әулетіндегі ұлағатты келіндер, қазақтың салт дәстүрі, қазақтың жаңағы әдет ғұрыпы, қазақ халқының тағамдарының түрлерін әзірлеуі, сонымен бірге ісмерлік және де қол өнер шеберліктерін қаншалықты икемде сыналатын, осы жерде өздерінің күштерін, өздерінің қандай шеберде, қандай деңгейде екендерін көрсетті. Бұл топ жарып барып Ақтөбенің атынан оңай шаруа емес. Сонау Маңғыстау, сонау Ақтау жеріне барып, соның төрінде өз өнерлерін ортаға салды. Енді біз барғанда жерде-жерден, түкпір-түкпірден қаншама аналар тоғысты, этно стилде киінген не бір кимешектің түрін, не бір камзолдың түрін көріп таң қалып, сондай бір керемет ғажайып түрге ендік. Сондай бір ерекше әсер алдық. Жаңа әсер деп сұрап отырсыздар ғой. Енді бұндай бізде Қазақстанда осындай абысын-ажын байқауы өте берсе, нұр үстіне нұр болар еді. Енді мына Бақтыгереевтер әулетіне келетін болсақ, байқау 5 кезеңнен тұрды. Ең бірінші сәлем сөздің анасы деген, бұлар өздерінің әдемі жаңа 7 түрлі костюммен өздерін таныстырып, ойын қалжын форматында және де әдемі етіп иіліп сәлем етті. Сол мен есімде ерекше қалып қойды. Екінші олардың кезеңі жаңағы сахналық қойылым. Шебердің қолы алтын деген кезең өтті. Сол кезде сахнаға шығып, қазіргі күннің өзекті мәселесі, қазіргі мына жүн, қоқыста жататын жүнімізді
соларды дәріптеп, халықтың санасын оятып, оны насихаттап, жүннің қандай пайдасы бар, жүннің қандай емдік қасиеті бар, жүннің біздің қоғамда алатын орны біз ұмытып кетсек те, міне біздің ата-бабаларымыз осы жүннің арқасында күні бүгінге дейін жеткізген, міне осындай өзекті мәселелерді бірінші орынға қойды. Енді бұл жерде айта берсе, жүннің қасиетін айта берсе, ол көп-көп ауруларға оның ем екенін, оның жаңағы қандың тоқтататының, қан қысымының болмауы, жүннен киген киімдердің, жүннен жамылған балалардың жылауықта болмайды. Осының бәрі жүннің қадір қасиеті, тіпті жүннің шайырының қандай нәрсеге пайдаланатын, кір сабын жасалатын, осының бәрі айтылды. Және де тағы да бір ерекшелігі осы жүннен киіз жасайды. Сол киізді жаңағы қазақтар далаға құрғанда ең бірінші қара қойды жіберіп, жаңа жердің бәрін тазалап, зиянкестерден, улы жәндіктерден, қара құрттардың бәрінен тазалап алып, киіз үйді құратындығы. Содан кейін барып оның жиегіне қара жүннен, не себептен қара жүннен, себебі қара жүннен жаңағы иісінен, оның шайырынан, шуашынан жәндіктер қашады екен. Міне сондықтан оның жиегіне соларды жасайды екен. Қайта өндіру демек, иә? Қайта өңдеп шығару процесі туралы айтылды. Аха. Жақсы, Ләззат ханым, сізге сөз кезегін берейікші. Ендеше көрермен әрі қолдаушы ретінде бардыңыз. Қалай ойлайсыз? Қатысып келіп отырсыз, сіздер. Сіздер үшін ендеше ең қиын сайыстың кезеңі қайсысы болды деп ойлайсыз? Енді ол жерде сұрақ жауап көбіне қиын болып шығады. Кезеңі дегенде біз енді ол алдын ала таныс болдық қой, ол не өтетін кезеңдерменен. Бірақ сұрақ жауапта кішкене қиналдық, себебі біз естімеген сұрақтар көп болды ол жерде. Не нәрсеге қатысты сұрақтар болды? Естіп көрмеген сұрақтарды қойған кезде, енді ол біздің именно біздің тобымызға емес, біздің тобымыз, біз өзіміз жауап бердік нелерімізге. Біздерде үшінші сұраққа келген кезде кішкене не болған сияқты, атпайлар дейді. Түрлі түрлі мағынаны. Атпайлар бірақ деген неше түрлі мағынаны береді. Атпайларды әртүрлі, мысалы біз түсінеміз әр елде. Сол жерде кішкене не болды жаңағы, сөз талас болды деп айтуға да болады. Ойын, олардың ойынмен біздің ойымыз сәйкес келмей, жүрейлермен солай сияқты. Меніңше әлі де оның жауабы көп деп ойлаймын. Сосын біздерге таныс болмаған сұрақтар, мысалы қыналы бармақ дейді. Е, апа, қыналы бармақ деп айтты. Қыналы бармақ деген не деп біздер ойланып қалдық негізі. Сосын тағы да қандай сұрақтар болды. Үшін біздің естімеген сұрақтарымыз көп болды. Бұны ұйымдастырып отырған жағы дәстүрге жолдың төрайымы Жүгінісова Айнұр ханым ғой. Сол кісі негізі ол сұрақты ешкімге бермей Алматыдан тікелей алып келген өзімен. Сол жерде ашып, сол жерде таратты. Оны ешкім білген жоқ. Сондықтан кішкене қиындау сұрақтар көп болып қалды. Мен біздің топ деп айтып отырған жоқпын. Басқа топтарға да сондай көп сұрақ жауап бере алмай қалды. Сондықтан ондай нелерді кішкене сондай сұрақтарды көбірек айтып, халыққа көбірек танытып, соны таратып, сөйту керек деп ойлаймын мен. Әлі жастар оны білмейді. Жастар түгел біз білмей қалып жатырмыз, бізге таныс емес. Біздердің ең бірінші кішкене бізге қиындау болғаны жеребені суырғанда бірінші шықты. Залға ең бірінші шыққан қиындау болды. Бірінші болып түсті. Бірақ ондай көп не істегеніміз жоқ, енді бірінші болдық. Жақсы, Айжамал ханым, сөзіңіз аузыңызда. Бізге дәл қазір хабарласқан көрерменіміз бар, сіздерге қоятын сауал да бар секілді. Ендеше қоңырау қабылдайық. Қайырлы таң, сәлеметсіз бе, байланыстасыз? Қымбатты көрермен, байланыстасыз? Ой, бәрекелді, қайырлы таң, ақтөбе өстер, жақсылар мен жасыңдар. Міне бүгін құдайдың тыңдап тұрмыз. Сәтті күні мінекей, жақсы хабар беріп отырсыздар. Мынау енді менің енді қазақтың мынау келіндері мінекей, қыздары керемет осындай болу керек, мен соған сүйсініп қарап отырмын. Шынында да осы біздің мынау бұрыннан келатқан атан қазақ, исі қазақ келатқан дәстүрімізді енді біз осы жаңа-жаңа тірлік келатыр енді. Осы мынау балдарға, мынау отбасына мен Алла тағала өздерін ұзақ жас берсін, жас жүзден асқанша деп мінекей мына біздің келешек жас ұрпаққа үлгі. Осы біз жаңа айтып жатырмын, мен тыңдап отырмын, байқаймын, басымды шайқаймын.
Mana ұлттық құндылықты біз ұмытып баратқан сияқтымыз. Енді-енді ғана қолға алып келатырмыз. Мен осындайларды, осындай байқауды көбейтсе нұр үстіне нұр болар еді. Шынында да мына жаңа айтылып жатқан дүниелер, мына атан қазақтың ежелден келатқан мына дүниесі, қойдың жүніне, ешкінің жүніне, түйенің жүніне, сиырдікі терінікі, мен өзім көзімен жас алады. Мына байлар кәдімгі үйір-үйі жылқысы қойып алып далаға лақтырып жатыр, шіріп жатыр даланы. Әлем аулас шіріп жатыр. Міне соны осындай қылып жаңағы несе дайындаса қандай, мысалы жүннен, бірақ кешегі біздің өзімнің әке шешем мынау бізге мынау шалбар көйлек бәрін істеп берген, жылы-жылы қыс киетін. Осы дәстүр мінекей қалып бара жатыр. Қазіргі жастар совсем білмеймін, түсінбеймін, айтқанға түсінбейді. Еліктеу бар бізде. Рахмет. Осы еліктеуді бізден аулақ жолымыз керек. Рахмет, қымбат көрермен. Аналарға мың да бір рахмет. Осындай істі жалғаса берсін, біздің келесі ұрпағымызға үлгі. Дендеріне саулық, осындай әдемі күйімен Ақтау емес, Атырау емес, шетелге шығып тұрса нұр үстіне нұр болады. Дұрыс айтасыз, рахмет. Хабарласып өзіңіздің пікіріңізді білдіріп жатқаныңызға біздің тұрақты көрерменіміз Шалқардан Бағжат атамыз сіздерге ақжарма тілегін арнап жатыр. Енді бүгінгі біздің сұхбатымыздың соңғы сауалы болсын сіздерге қойылатын. Енді абысын тату болса ас көп деген қазақта бір керемет сөз бар, алайда қазіргі қоғамда дәл осы сөзді екі қошқардың басы бір қазанға сыймайды деп ауыстырған секілді. Енді қоғамда келеңсіз небір, әсіресе осы абысындар арасында небір келеңсіз жайттар орын алып жатады. Енді сіздерге сұрақ, бұл абысындар арасындағы татулықтың сыры неде? Бұл татулықтың сыры біздер мына алдымыздағы өзіміздің енелеріміздің татулығын көріп өстік. Сол енеміз алдымызда, мына біз бір әулеттің келіндеріміз ғой. Енелеріміз бір бірімен керемет тату, апалы сіңлілердей. Сондай сосын әулетіміздің балалары қайсының баласы екенін білмейді, бәрі әрбір осы бір-бір үйде тәрбиеленіп тату болды. Сол енелеріміздің татулығын біздер әрі қарай үлкен келін болғасын жалғастырып, өзімізше біздер де сол қазір сол артымызға осындай жаңағы осы мақсатымыз сол шыққан уақытында әйтеуір кейінгі ұрпақтарымыз болсын татулықты айтып жүреміз. Бір үйде шай қайнаса сол үйден табылыңдар деп айтатын. Сол сияқты мен де осы жерде Ақтөбеде де етасы келіндер табыла қалады. Сондай менің өзімнің үш келінім бар, мына келінімнің екі келіні бар. Солар бәрі әрі қарай осыны жалғастырсын дейміз. Сосын айтайын деп отырған, біз ойылданбыз, тары елінеміз. Жақында тары фест болды. Енді тарының екбастан бүкіл жаңағы қасиеті, тары көже таң атқанша дейді, ерте де аштықтан қорғаған енді рекордшы атамыз шығанақты бәрі біледі ғой қазақтың. Соны да насихаттадық. Сол тарыдан жасалған ұлттық тағамдарды базарлық ретінде апардық кешегі де. Сол енді ата енелеріміздің қалған татулығын соны әрі қарай жалғастырып үлкенге ізге, кішіге үлгі болсақ деген ойда. Мысалға айтсам, өзім мына кісінің қолына келін болып түстім. Біздің енеміз ерте өмірден ерте өткен да атамыз болды. Сол атамыздың қолында осы кісі қайнаған, мен абысыным болды. Мен осы кісінің қолын, бұл кісі ол кезде 31 жаста екен. Маған үлкен адам сияқты болып көрінген. Мен өзім 22 жасымда келін болып түстім да осы кісі мені өмірге, мысалы өзімнің жаңағы келіндік өмірдегі ұстазым деп айтамын. Барлық қандай жетістікке жетсем де, қандай жақсылықты қазір өмірден көріп жатсам да осы кісіден алдым деп өзім айтамын. Осы біз мысалға неше жыл, міне 36 жыл мен келін болған екенмін. 36 жылда біз бір бірімізге сөзге келіп көрмеппіз былай қарағанда. Бұл кісінің де жақсылығы шығар деп ойлаймын. Енді мен осы кісіден үлгі алғаныма қуанамын. Біздер де ұрысқан кезде бұрын ұрысып көрмеппіз. Сол бір бірімізден ұялатын болып тұрмыз ғой. Сол бір бірімізге сөзді айтуды қағазға жазып айтатынбыз. Бір біріміздің көңілімізді қалдырмасын. Менде физикпін, бұлда физик келін. Ұнамаған затымыз сондай сыйластық болды ортамызда. Енді болашақ келіндерімізден біз соны күтеміз. Біз неге бұл жарысқа қатыстық? Себебі біздің әулетіміздің келіндері бізден үлгі алса екен деген ойлаймын. Рахмет, ендеше бағдарламамызға келіп сұхбат бергендеріңіз үшін ризашылығымызды білдіреміз. Алдағы уақытта тек қана бір бірлеріңізбен ауыз біршіліктеріңіз тарқамасын деген ажарма тілегімізді білдіргіміз келеді.